Құрметті студенттер, сіздердің назарларыңызға қазіргі қазақ тілінің лексикологиясы атты пәнінен дәріс оқылады. Дәрістің тақырыбы қазақ тіліндегі пароним және дублет сөздер деп аталады. Пароним сөздер дыбысталуы жақын, бір түбірлес, жалпы грамматикалық белгілері ортақ, қолданылуында мағыналық ерекшелігі бар сөздер. Мысалы, рәсім – ресім, жарғы – жарлық. Дублет сөздер дегеніміз мағыналық тепе-теңдіктегі екі не одан да көп лексикалық варианттар. Мысалы, көрпе, жұрқан. Дублеттер түбірі, тұлғасы әр басқа сөздер. Көптеген дублеттің артық сынарлары жергілікті ерекшелікке жатады. Мысалы, көрші, қошна, сым, шалбар, атпыш, күйінте. Мұндай жарыспа тұлғалардың бір сынары көпшілік жағдайда шеттен ауысқан сөз болады. Мысалы, дәке, мәрлі, қауын, діңке. Дублеттердің қолданыла келе синонимдық қатар құрауы немесе мағынасы дараланып, әр басқа сөздерге айналуы мүмкін. Мысалы, көйлек, жейде, апа, әпке. Сіздердің назарларыңызға келесі пайдаланылған әдебиеттер ұсынылады. Қазіргі қазақ тілі Анар Салқынбай, қазақ тілінің лексикологиясы авторы Әсет Болғанбаев, қазақ тілінің стилистикасы авторы Есіркепова Кенжегүл Қабылғазықызы, тіл білімінің негіздері авторы Кәкен Аханов.